Ұлттық өнер ұлттың мақтанышы. Сондықтан қазақтың болмысын айшықтап, мәдениетін насихаттайтын өнерге әркім жанашыр болмағы лазым. Осылай деген белсенділер тарих пен мәдениетті туризм арқылы насихаттамақ ниетте. Игілік қалалар арасында тәжірибе алмасудан басталды. Ақтөбеліктердің мәдени белсенділігі айқындалған шарадан тілші сөз саптайды. Ұлттық мәдениетті қалыптастырып қана қоймай, оны ұрпақтан ұрпаққа жалғастыру үлкен міндет. Рухани болмысты әсіресе туризм арқылы насихаттау тиімдірек. Сондықтан қазір еліміздегі визит орталықтары өзара тәжірибе алмасуды қолға алып отыр. Қазір енді өзімізде білеміз, президент өзінің жолдауында айтқан болатын, ішкі туризмді, сыртқы туризмді дамыту мақсатында біз осындай көшпелі роудшоуды жыл сайын ұйымдастырып жатырмыз. Негізінен бізде Шымкент, Өскемен, Қостанай қалаларында өтеді. Енді алғашқы біз Шымкент қаласын өткізіп жатырмыз бүгін. Біздің Ақтөбе облысынан 15-ке жуық делегат келіп тұр. Яғни бізде туристік ақпараттық орталықтан визит Ақтөбе. Бұл күні ең алдымен Ақтөбе облысының туристік әлеуеті кеңінен айтылды. Рухани тарихи кешендердің мүмкіндігі дәріптелді. Мамандар осы үрдіспен Қостанай қаласына жол тартпақ ниетте. Біздің жобамыз біздің Ақтөбе облысының туризм айналысымен қандай нелер бар, сонымен таныстыру елді, өзіміздің Қазақстанды. Қазіргі үш қалаға барамыз: Шымкент, Өскемен и Қостанайға. Осы деген программа, ол деген біздің жаңа Ақтөбеде қандай жерлер бар, қандай табиғаттарымыз бар, қандай туризмді дамыту үшін программа шыққан, өте жақсы. Ұлттық өнер сан ғасырлық тарихтың қойнауында жатқан ұлы дүние. Сондықтан мамандар әр туристке ұлттық құндылығымызды насихаттау арқылы қазақи болмысты дәріптемек ниетте. Осы сарындағы жұмыспен алдағы уақытта шымкенттік мамандар өзге аймақтарға үшінші мегаполисті дәріптейді. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.